ақштың сирияның солтүстігіндегі джебхата нусра экстремистік тобының содырлары бекінген жерлерді бомбалау салдарынан қаза тапқандар саны 50 адамға жетті. Бұл туралы рейтер ақпараттық агенттігі сирияның адам құқықтарын сақталуын қадағалау орталығына сілтеме жасай отырып хабарлайды. Осы ұйым мамандарының айтуынша құрбан болғандардың көбі сириялықтар емес. Осының алдында ақштың әскери әуе күштері сириядағы лаңкестердің нысандарына соққы жасағанын айтқан болатынбыз. Пентагонның мәлімдеуінше шабуылды зымырандар мен бомба жойғыштар жасауда. Бұған дейін президент Барак Обама ислам мемлекеті лаңкестермен күресу жоспарымен бөлісіп, Ирак пен Сириядағы содырларға әуе шабуыл операциясы жалғасатын мәлімдеген болатын. Сондай-ақ Иракқа жергілікті әскерилерді үйрететін мамандар жіберілмек. Айта кетейік, ислам мемлекеті содырларына қарсы әуеден шабуыл жасау Ақ үйде тамыз айында бекітілген болатын.